Уятым Геннадушка, шабамын көңіл ашып немін үшке. Не стоит на свете жить етуге. Азырақ ойнап күлмей маладушка. Зулқияй, рұқияй, қатирай, сағирай, Гүлзипай, Назирай, Нағимай, Бәдимай. Әшекей қыз ай жанай, бәлекей қыз бал жанай. Жерге жабысып қалғасын ба сен? Тұрсай басым төрт бұрышты болғанға дейін ұйықтамай. Адам деген ерте тұрып, ширақ қимылдап жұмыс жасау керек қой. Әке болып атсың ғой сен. Кең. Өшті ұрсайым екен, қайтып ұрсадым. Бұл әке болғаннан кейін ұрсамай да қалады екенсің. Әке болар мекенсің елін сыйлайтын. Батя болар мекенсің ішіп аунайтын. Пахам болар мекенсің өлтіріп жұмсайтын. Асылбек! Біргісе, жүр. Асылбек! Досым, молодец, ризамын саған, міне. Досың бар ма деген. Күте тұр, тұр осы жерде. Досым менің, не білдіріп жүрсің сен, бүкіл ауылдың бәрі сен айтып жүр ғой. Әке болды дейм жаңа, сүйінші қақта? Не сүйінші ол? Сүйінші бірінші келеді ғой. Кішкене кешіп қалдық қой, не болды? Қойшы, сүйінші деймін. Итак, бәріне тарат таусылдым өзім. Шық берме, шығайбайсың ғой сен дегенше. Бұрынғының батырлары сияқты болмайсың ба? Тыңдасай, саған айтып атым ғой. Бұрынғының батырлары сияқты болмайсың ба? Білесің ба не істеген олар? Әйелі босанады дегенде 60 күн бұрын анау қырдың басына кетіп қалған. Сол жерде күтіп отқан сосын. Әйелі босанды деген кезде ауылдың ішіне жүгіріп барғанда алдынан шыққандардың бәріне сүйінші дегендердің бәріне алтынмен, кәдімгі қоймен, жылқымен ауыздарынан ұрған. Сондай болу керек саған. Сен тұрсың досыңа бір шеше алып бере алмай. Повод болса болды саған, Повод болса болды, Провод болса да бәрібір досты. Шығарып алайын да бірінші. Шығарбасай? Зат болсаң шығара салатын, балам туылып жатыр. Өмірімде бірінші рет. Келіншегімді қуантып, выписка жасап, домбыра баянмен, деп той-тойлап шығармаймыз ба? Бірақ, домбыра баянмен мощник етеді ғой. Кеулған Асылбек деп тұрмаймыз ба, Бұлай емес енді, сәл басқаша. Басқа өлең айтады ғой, не болды? Не істеп тұрсың сен? Телефон тасташы. Соң қам жасап жатырмын ғой енді, ақша керек қой. Сен менен сұрасай, ақшаң бар ма, досты деп. Мақұл, бар ма ақшаң? Бар, 2000 деген бар ғой мен. 2000 теңгеге саған мышық араласпайды да даже. Бірақ, Сенге қашан туады? Қашан туады дегенде мен үйленген жоқпын ғой. Ешегіңді айтып жатырмын. Осындай өтпейтін приколдар қақында бола бересің, сен, күте тұрайын. Пиқ. Асылбек! Құдағи құтты болсын, немереміздің бауы берік болсын, Құдай қаласа, үлкен азамат болсын. Жақсы ғой, жақсы. Ой, айуандар. Барсақ, дайын боп барсақ, ойбай ертең туады. Қалай ертең туады? Толғақ пісіп барып отыр ғой деймін да? Жандарын шығардым ғой, ақша тілеп отыр да, албастылар көздері бақырайып. Бір тиын берген жоқпын. Бәрінің аяқтарын аспаннан келтірдім да, ненің роддомның ана бұрышынан мына бұрышына дейін айқайладым, жыртып, сонымен бүкіл врачтары жүгіріп алдымнан шықты да ғана ойбай деп. Аман несен туғызып алды ғой? Хабарласып отырмын. Құтты болсын, Аман несен әйтеуір. Ойбай. Құдағи. Мақыл, Зүлпан келді. Бұршақ атып атыр. Жаным, көршім құтты болсын, осы күнге де жеттік, аман есе Құдай қаласа. Бізге де жұғысты болсын, жаным. Жұғысты болсын саған да. Жұғысты болсын деп компьютерден алып ішіп жеп отырыңдар. Басым жарайын дедің ғой. Не ғой? Атың кім қойын деп отырсыңдар? Әлі білмейміз.
білмеймін ғой, құдағимен ақылдасам ба, негізі маған қоясың деген ғой. Не деп қойғанда ше, мен қойшатын. Менде күшті мощный аттар бар ше. Білесің ғой, мен атты өлтіріп жіберемін ғой кәдімгі. Мощный қыламын ғой. Сен негізі бар ғой, малдарға күшті қоясың аттарды, иттерге күшті қоясың сен. Мен түсінбей тұрсың ба? Ана неге қойдың ғой? Нет, бұзауға қойдың ғой, Элеонора деген аттарды. Ешекке не деп қойдың? Нюша деп қойған ең ғой, бір қоңыр ешекке. Оны басқа жақ қойған ғой. Жақсы бір аттар, мощный аттар бар деймін менде ше, айтып отырамын. Жындысың ба сен? Өзің балаң ертең келінің тумай ма, соған қоймайсың ба? Мен өзім жалғыз балам, немерем, өзім қоймай кім қояды? Онда күшті варианттар айтып отырмын онда саған. Давай кітаптан іздейміз. Бар ма кітап үйде? Алып келдің қырға. Сен бір өмір недовольный екенсің, мүмкін сен бір бәле көрсетуге алып келген шығармын. Мысалы қараш, ауылда бәрі айтады. Ауылда ақша жоқ, давай қалаға барайық дейді. Тапқан таянғандары сол қалада өздеріне жетпейді, үйіне самайды. Мысалы анау Қанат ағам үйін қараш. Машинасының бұзылып жатқанда 3 ай болды. Күнде жаяу барып жүр, таксиге ақша кетіп жатыр. Біз барайық та, давай, көке біз жөндеп бере аламыз, серьезный балдарымыз, 30 000 теңге болады десең ше, ана көкем ойбай рахмет деп береді саған ақшасын. Мысалы мына көкемнің үйін 5 баласы бар, үйінде барлығы жалқау, шет-шетінен. Ана баласын айтсаң, сен баршы десең, сен баршы деп жатады бір-біріне жұмсап. Ана қыштың тасылмай тұрғанда 3 күн болды. Давай біз соны пайдаланайық. Әр қышқа 100 теңгеден ұрамыз да 10-15 000 теңге ол үйден істеп аламыз. Қарап тұрсаң, әр жалқаудан ақша істеуге болады ғой. Бұл заманда ше. Мысалға анау Байдыбек ағамның үйін қара. Шөп түсті деген не сөз білесің ба? Шөп түссе, пенсия түсті деген сөз. Мысалға Байдыбек ағамның пенсиясына шөп алып қойса, әжешкінікі тұр әлі үйде. Сол ақшаны біз давай шөпін кіргізіп берейік та, ақшасын алып кетейік. Көрдің ба? Ауыл деген тұнып тұрған бизнес па? Бизнес. Тым жоқ оннан ішінде. Бақ берген деп қойсақшы. Таслақтырсың бір бақ берген басына дейді ғой ауылда. Азамат. Азамат? Азамат деген қарсы қандай әдемі естіледі. Ту туралы куәлігінде азаматша деп итак жазылып тұрады. Азамат бола ма сонда? Ол да бар, Кім бар басқа, Дамир. Не атал, Дамир? Дамигош деп айтамыз, еркелетіп ше. Дамигош. Сол кеш бізге апаң екеумізге. Қарсы зор естіледі ғой. Дамигош деген Дамир. Қыздың аттары ұқсат. Дамир деген. Мән мағынасы жоқ, бір аттарды қоя береді қазір. Бека десек ше. Қойшы айналайын, Бека дегендердің бәрі алғаш болады. Керек емес Бека деген. Сен енді алғаш емес жолға тәрбиелейсің да енді? Тула салып алғаш болып кетпейтін ше? Мен класстасым бар ғой, Бека деген. Келмейді ол, жөндеуге келмейді, алғаш болып кетеді, керек емес Бека деген. Бека. Мелдехан. Соңғы вариант. Мелдехан деп қоясың. Не ол? Мелдехан. Мақыл хан түсінтір. Мелде. Не мағына береді Мелдехан деген? Толық оқсайын Мелдехан. Қарсақ әдемі естіледі. Мелдехан. Қойшы тасқасыр. Ескі емес құсқат қой бұл. Бопты, мақыл өзің тапшал. Давай бақа. Бақ дәулет. Бақты да дәулетті де болады. Бақа дей саламыз. Қойшы айтпаш бақ дәулет деген ма? Ұнамайтын бақ дәулет деген маған. Мектепте біреу болған бақ дәулет деген ше? Баяда. Бала мағабат, тауық мағабат қандай? Жүрек жаралаған деді. Жаралаған қат жараламаған. Анда артынан жүгіріп, анда үйге гүл жіберіп, не қандай. Қарамаған, башы қарамаған ғой, білесің ғой, мен анда немді статусымды жоғары қойып жүрмін ғой, мен қапшы қарамаған ғой. Қойшайны тастап кеткен ба бір бәлеғын? Мен тастағам оны. Қой. Бақа. Ой, бірмай бақа. Бопты, мақыл, өзің тапшал. Кім бар ал? Жүрегіңді иілеп алдым. Бақа, сен мақамасын деді. Есіме түсті андай, недегі танымның көрші, қош айтпай қойшын бағдайды деген, вообще немше андай, басқаша ше. Бопты, өзің тапшы, кім бар ал? Көзіме бір бәле түскеді. Марғұлан. Марғұлан 80 бай деген адамдар мықты адамдар ғой. Марго деп айтамыз да, қысқартып, Марго! Бізге? Ит басаған Марго дей беретін. Марғұлан деген атты бөлім үйтіп не қылмау керек. Бітшін шығарасындар осындай әп-әдем атты. Марго, Марго. Карго да қоясың. Марго Қытайдан кетті, карго да қоясың. Марғұлан деп қоямыз. Звондасай онда Айдын аға. Ойбай, көкемнің моторымен қалай жүрсің, мынау деген бытшыт болып кеткен ғой мынау деген. Май жей ма көке? Аздап жейді май. Жейді ғой, көріп тұрмын ғой. Жігіттер өз жөндей аласыңдар ма өзін, Көке жөндей аласыз ба дегенде. Мен әкем білесіз ғой, трактор шашып жинап жүр ғой күнде. Уайымдамаңыз, істеп береміз. Жарайды онда. 2 сағатта бітіре аласыңдар ма?
жарты сағатта бітіріп беремін сізге көке. Уайымдамаңыз, үйіңізге бара беріңіз. Шай ішіп отыра берсеңізші, болған кезде өзім шақырамын. Жарайды онда, жөндегендерін көрейін. Болды. Мотористаны мазасын алуға болмайды да көке ше. Біз өзіміз осы бүкіл немді осыған қоямын да мен жөндеп беремін жарты сағатта. Уайымдамаңыз. Қуасың ба? Неменеге жыртылып жатсың? Жөндей аласың ба өзі? Жөндей аласың ба дегеніңіз? Телефон бар ма сенде? Бар. Телефонның ішінде YouTube бар ма? Болды ғой онда. YouTube'да аласың, ішіне кіресің. Регистрациядан өтесің да, сосын жазасың. Гольф, как ремонтировать мотор деп жазсаң, бәрі шығады ғой Volkswagen ғой кәдімгі. Ә, өзің көрші, мен түсінбеймін ондайды, вообще машина дегенді. Қане? Бүйтесің мына жерге қойып қояйық. Сен қаяқтан жаттап алғансың ғой, ешектен басқа дым білмейсің өзің. Есектің ішінде жүріп не YouTube тартпайды деп айтса. Так, мына жерден бірау дейді ғой. Ойбай, ме қайнайтын ыстық болып тұр ғой. Мына 20 минут бұрын жайғаным. Қарсы кеуіп қалған ғой. Кеп келгенде құрғап кеткен ғой. Звонып отыр ма? Звонып отыр. Ойбай, айдан аға. А? Алло? Алло, мам, қалайсыздар? Не істеп жатсыздар? Үйдеміз ғой, үйдеміз. Қазір сорпа апарып берем. Мам, что-то мынаяқтағылар бірдеңені намекать етіп жатқан сияқты. Бір тиын берме. Айуандарға келсе қазір бірдеңе деп сөйлесе қазір енем келеді деп айт. Не ғой, мам? Баланың атын Марсель деп қойықшы. Маған ұнап тұр. Марсель? Күшті ғой, қазір. Марсель деп қоямыз дейді. Марсель деген зор ат қой, Марсель деген, Марсель? Сен негізі шекілжен бір нәрсе айтайын ба? Келің басыңа шығарып ағасың ғой негізі сен ше? Не ол Марсель деген? Біздің ауылдары сол Марсельге тілі келе ма? Марсель деп айтады ғой ертең. Қайтып айтады? Марсель деп айтады ғой. Мәк кезінақы тілі келмейді ғой. Қуасың ба? Марсель. Марғұланын қайда қалып жаңалдегі? Марғұлан деп қоям, ойбай, алғашқынан берем деп жатыр ғой. Марсель, онда Юпитер деп қойыңдар онда. Қуаты кезің ғой сен? Болмай ма не ма? Ей, Марғұлан деп, айтсайын Марғұлан деп қойсын. Айдына? Мен жаңа ойлағанбыз ғой, біз Марғұлан деп қоямыз деп. Сол Марсель болмайды, Марғұлан болады. Марғұлан. Марғұлан, давай. Қалай? Баланың атын олар қояды? Еще мен 9 ай бойы көтерем, еще қиналып туам. Не баланың атын қоя алмаймын ба мен сонда? Марсель деген не ойлаушы? Жаман ба не? Марсельде қай жерде ауылдағыларың бар? Марсель деп айда ма? Марсел деп қалады, Жүрін алайықнан. Көкем келмейді, қашып кіріп қалайық. Әкең-ау, машина жөндеді, тасталған мұсыңдар. Берге бер, тоқтаңдар. Кәнсі алам деген. Алдында үйдің телевизордың пультін жөндедім ғой, мен YouTube-тан қарап сол кезде шықты ғой, қазақшасы. Қаяқтан білейін, моторлар кілең орысша екен ғой. Орысша түсінбеймін ғой мен деген. Айран қылдың ғой тірліктің бәрін. Білмей қалдым, мен ренжімейші. Кей басынау, не нау? Немене қолыңа ұстап ағасың? Жалаң аяқ қатты жүгірем, просто не болды соншама? Анау, мынау деп маған. Omzыңға жүрген. Уайымдамашы, бір варианттар бар, менде тағы да кетік жүр. Көкем кеп қалады қазір, мынау соң үй ғой жүр. Достай ай, тасташы мына шөпті, надоел болды уже. Шашақ күттім ше. Ей, ақмақсың ба? Босай тезсіз қалғандарын тастай. Тезсіз бітіректі ақшаны алайық та, кетекті роддомға қатын шығарып алайық та. Онда болмаса ауысайық. Сен оп-оңай жерде тұрып алғансың ғой, өзің әшейін бүйтіп ше, бүкіл ауыр жұмыстың бәрі маған беріп қойғансың. Ей, реттей алмайсың ғой сен ішінен жақсылап жинап. Мен үйде деген ыдыс жуам, үй жинаймын мен мысалы. Мен мамам Зүлпан емес па? Қоя тұршы. Өтірік сачковать ете береді бұл да ше. Алло. Я тез айтшы. Мама баланың атын өзім қоям деп жатыр. Дұрыс қой енді әжесі ғой. Маған ұнамайды. Ескі ат қой. Какая разница, аман болса болды емес па? Аман деген атты ұнамайды. Ей, онда емес, аман есен өссе болды емес па деймін. Бопты, давай мен жұмыстармен жүрмін, давай кей хабарласам. Не бәрі өстіп кетті. Не көңіл бөлмейді, не поддержка бермейді. Не артынан дұрыс әкеп атқан тамағы жоқ. Не бананы жоқ. Кім звондап отқан? Не қыласың қатыным ғой, бос жез. Боламыз ғой, не болды соншама? Не дейді? Баланың атын қоям дейді. Охо, бір демалып алайық та онда. Демалып өлтіресің, жұмысқа келген кезде безесің. Енді сондай болып қалады ғой енді. Оның атын бәрің неғып ұрысып үшіндір? Анау қояйық, мынау қояйық деп, одан да қоймай қойсаңдар күшті ғой мысалға. Асылбектің баласының аты кім еді деген кезде, оған ат жоқ дейді мысалға, күшті.
Жоқ, бірақ болмайды ол. Ертең мысалы мен қазір көшеде отырамын да, сен көріп қаламын да, мысалы, Асылбек, бергізей дегенде сен қарайсың ғой маған. Ертең сен балаңды қайтып шақырамын мен сонда. Деп қалай шақырасың, ат жоқ болса мысалы, бір түрісің негізі, қалай өмір сүресің GTA-да өмір сүресің, көрші. бош тез бітірейікші. Болды. Екеуі ақ қапты ұрып тастайық онда. Ё-майо! Мәна, нағыз керек кезде түсті ғой. Достар, таста кеттік. Кеттік, дос, бош. Ей, Қақта не қыласың? көкем ұрыспай ма? Ей, босай тез. Тоқтаса енді. Ема. Қанша болды доста? Санамайсың ба соны? Таңғалып тұра беріппін ғой. Мә, мынау сенің долаң. Бұл жақсы болды. Пақандар құса, осы қалтамы пайдаланатын болыппын ше, соңғы кездері ше. Досым, қарашы, уақыт деген қалай, балама уже кеп тұрмын ғой роддомға. Кинодағыдай болып жатыр ғой, қарашы. Ой, бұны айта бермей, шақырса тезірек Айдана. Айдана! Ойнайсың ба? Айдана! Айдана, сен ба? Өзгеріп кеткенсің ба? Бала туам деп? Көзіңді ашып қарасай, басқа біреу ғой, Айдана емес қой. Әйеліңді танымайсың ба? Ой, сіз емес. Басқа Айдана ғой, Айдана К. Тұра екен сол, Айдана К, О, В деп дұрыстап фамилиясын толық айтсай, К-дан басталады ғой, қоя тұршы. Айдана К. О, балам. Абла, сіз емес. Айданаға. звондаш, телефоныңды алда звондасай, не қылып тұрмыз, Айдана деп. Кинодағыдай шақырайшы деген ғой. Жуайықта тезірек барып. Алла, Айдана, шықсай кеп тұрың ғой. Үйдесіңдер ма уже? Ойбай, планың бәрі айран болды десе, в общем. Бопты, қазір барамыз үйге. Кеттік. Бәрін айран мен есептейсің сен? Gündüzde, tünde de seni özledim. Kimsin sen, kaynasın, sonu bilmedim.